Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков алдымен бүгінгі күнін аңдатпасына назар аударыңыздар. Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіров 70 жасқа толды. Мерейтой иесі өзі туған жерінде өтетін мерекелік шараларға қатысатын болады. Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан орталық өңірлік қолбасшылығы бронды транспортер мен су кедергілерінен өту және әскери техникадан оқ ату біліктіліктерін арттыру мақсатында оқу-жаттығу жиын өткізуде. Барлық қызықты ақпарат бірер сәттерден кейін мен Алмас Мұсабековтің материалында. Оқушыны мектепке дайындауға қанша қаражат кетеді? Оқу жылы басталар сәттегі қарбаласта құралы жабдық құны қымбаттады ма? Бүгінгі топтамамызда. Оқушылар жаңа оқу жылында бірыңғай мектеп формасына көшпейтін болды. Өйткені ата-аналар киімнің формасын таңдап үлгермеген. Бірақ шенеуніктер киім үлгісін балалардың өздері таңдайды. Мәжбүрлеу болмайды деп отыр. Дегенмен елімізде мектепке арналған құрал жабдықтардың бағасы әлден көтеріліп жатыр. Ата-аналардың көбі киім кешекпен бірге кеңсе тауарларының құны шарықтағанын айтады. Ата-аналармен келіскен жағдайда сол бұрынғы формаларында қалады. Егер де ата-аналар бірыңғай барлығы қолдаған болса, ол мектеп форманы ауыстыру бойынша, онда әрине басқа мектеп формасына өздерінің қалаулары бойынша ауысады ата-аналардың. Мектеп формаларын айтпағанда баланың оқу құралдарында дайындау қиын, өйткені әдеттегідей кеңсе тауарларының құны айтарлықтай шарықтапты. Сондықтан ата-аналар балаларының оқу заттарына кем дегенде биыл 20 мың теңге жұмсайды екен. Әрине, алған соң сапалысын сатып алғымыз келеді. Бағасы қымбат. Біз тек көтерме бағамен ғана дәптер қарындаштарын аламыз. Соның өзінде 15-20 мың теңге кетеді деп жоспарлап отырмын. Мен ойлаймын, Қазақстанда бәрінде енді кризис болып жатыр ғой. Осы балаларға мынау заттарын алатын, қалам саптарын, кітаптарын бәрін кішкене арзандатса деп ойлаймын. Оқушы құрал жабдықтарының әлде қайда қымбаттағаны Қарағанды облысында айтарлықтай байқалып тұр. Әсіресе қаламдарының бағасы 60%-ға өскен екен, ал дәптер құны 30%-ға көтеріліпті. Ал сатушылар мектепке керек жарақтарды жаздың басында алған қолайлы дейді. Үйткен айтуларынша 1-ші қыркүйекке қарай оқу құралдарының бағасы бұдан да қымбат болады. Тіпті алдағы уақытта 10-15%-дық қымбатшылық байқалады деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Полиция қызметкерлері 52 жастағы қарағандылықты еңбек құлдығынан босатып алды. Бір жылдан астам уақыт бойы азаматты Жанарқа ауданындағы қыстақтардың бірінде заңсыз ұстаған. Алғашқы болып зардап шегушінің қарындасы полицияға жақынының жоғалғандығы жөнінде арыз жазған. Қарағандылықты іздестіру жұмыстарын ұйымдасқан қылмыспен күрес басқармасының қызметкерлері жүргізді. Еңбек құлдығынан құтылған азамат бір жылдан астам уақыт бойы оны күштеп қой бақтыртқызғанын айтқан. Жедел іздестіру шаралары барысында дәл осы қыстақтан тағы 4 заңсыз жұмыскер табылды. Олардың үшеуі еркек, біреуі әйел. Алайда олар заңсыз жолмен бостандықтарын шектеу бойынша полицияға арыз жазудан бас тартыпты. Істе олар куәгер ретінде көрсетілген. Аталған факт сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіміне Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 126 бабына 3-ші бөлім 2-ші тармағына сәйкес тіркелді. Тергеу жүргізілуде. Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіров 70 жасқа толды. Халық қаһарманы мерейтойын өзінің туған топырағы Қарқаралы ауданында атап өтпек. Мұнда мерекелік концерттен бастап бәйгеге дейінгі түрлі шаралар өткізілетін болады. Қарағанды өлкесіне осымен 8-ші мәрте келген Тоқтар Әубәкіров әуелі облыс басшысымен кездесті. Қарағандыға өзінің балаларымен немересімен жол тартқан Тоқтар Әубәкіровті облыс әкімі қарсы алды. Ақ тілектермен жаудырған Нұрмұхамбет Әбдібеков мерейтой иесіне алғыс хаттарды табыс етіп, шапан кигізді. Бірінші ғарышкер ретінде біздің жерлесіміз осы Тоқа болған біз мақтанышпен айтамыз әрқашанда. Сол сондықтан құрметті Тоқа, сіздің әрқашанда жүрген жеріңіз амандық болсын деп тілегіңіз келеді. Бірақ жасы 70-ке толған Тоқтар Әубәкіров шапанын КСРО батырына Александр Волковқа сыйлады. Үйткені сонау Ресей елінен ат артып келген 90 жастағы ақсақалдан үйренгенім бар дейді халық қаһарманы.
Бирок Токтар Абубакиров аксакал атансам да тагы шууга дайынмын дейт. Типти халык каһарманы остан 25 жыл бурун карыштан келген кезде жерди жатып сүйгөнүн эле мутпап. Үйткени жердин ийиси колдагы алтыннан да багалы дейт. Жата салып жерди сүйгөмүн. Мен аш. Негизи сиз мына жердин ийиси эрекше ийиси экен. Мен ошондо жерди өзүмүз булай таптап өтүп жүргөндө ол ісін байқамайды екеміз. Мынау алтындағы, қолдағы алтынның қадірі жоқ дейді қазақтар. Бүгін қазақтың тұңғыш ғарышкері тарихи өлкетану мұражайына да бас сұғады. Ал шілденің 29 күні Қарқаралы ауданында Ұлы Дала Сарыарқадан ғарыш қатты стелласының ашылуы өтеді. Пірімгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арна қосулы болсын. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Сауда орындарындағы көкөністер талапқа сай емес. Кейбір бақша өнімдерінде нитраттар мөлшерден артық. Қазыбек би атындағы ауданның тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы сауда орындарында тексеріс жүргізді. Тексеріс барысында бақша өнімдерінің 8%-нан астамында нитраттар тиісті мөлшерден көп екендігі анықталған. Жаз маусымы басталғалы көкөністердің талапқа сай болмауынан 22 адам инфекциялық ауруға ұшырады. 2016 жылы мамыр-шілде айларында шығыс базарында бақша өнімдеріне мониторинг жүргізілген. Барлығы 1600-ден астам сынама алынды. Оның 9%-ға жуығы талапқа сай болмай шықты. Нәтижесінде Шымкент, Жетісудың қауын қарбыздары мен Түркістан мен Мақтаралдан әкелінген қарбыздардың арасында химиялық қоспалардың көп екені анықталды. Қазбек би атындағы аудандық тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы барлық сауда орындарына өндірістік бақылауды күшейту қажеттігін ескерткен. Ал жолдағы заңсыз орындарда сатылатын бақша дақылдары инфекциялық аурулар тудыруы мүмкін. Бекітілмеген орындарға полиция бақылау жүргізеді дейді сала мамандары. Нитраттар бұл азот қышқылының тұзы, өсімдік және де жидек, жеміс-жидек өнімдерінде және де бақша өнімдерін өсіруде болтығайтқыш ретінде қолданылады. Олар қан құрамындағы гемоглобиндермен әрекетке түсіп, зат алмасу және де жүйке аурулары, сосын иммунитет жүйелерінің бұзылуына әкелуі мүмкін. Сондай ақ нитраттар піспеген жемістерде де шамадан тыс көп болады. Нитраттар көп болған жағдайда олар жойылып немесе залалсыз кәдеге жаратылу керек. Химиялық қоспалар мөлшерден тыс көп болса, жіті ішек жұқпалы аурулары мен улану қаупін тудырады. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Чкалов су қоймасы маңында демалып жатқан қала тұрғындары алып техникалардың тартысына куә болды. Мұнда ұлттық ұланның орталық өңірлік қолбасшылығы бронды транспортерлер мен су кедергілерін бағындыру бойынша оқу-жаттығу жиын өткізуде. Далалық жиынға қолбасшылыққа қарасты 9 әскери бөлімнің қызметкерлері мен техникасы жұмылдырылған. Қарағанды маңындағы Чкалов су қоймасы дәл осы жерде ұлттық ұланның орталық өңірлік қолбасшылығы оқу-жаттығу жиын өткізіп жатыр. Әзірге сарбаздар 8 дөңгелекті серіктерін кедергіден өтуге дайындап, соңғы пысықтау жұмыстарын жүргізуде. Құрлықта да, суда да жол талғамайтын мына бронетранспортерлердің салмағы 13 тонна. 260 аттың күші бар дизельді қозғалтқыш әскери көлікті ұрыс даласындағы кез келген жағдайдан алып шығуға қауқарлы. Ең жоғарғы жылдамдығы сағатына 90 шақырым, ал суда 1 сағатта 9 шақырымды жүзіп өте алады. Қуандық Айткенов орталық өңірлік қолбасшылығының Астана қаласындағы 66-та 36 әскери бөлімінің қызметкері. Темір тұлпарды тізгіндеудің қыр-сырын жетік білетін ол, аталмыш техниканы жөндеудің де еш қиындығы жоқ екендігін айтады. Осындай оқу-жаттығулар бізде жыл сайын болып тұрады. Өзімізге білмегеніміз осы жерден үйренеміз. Біздің өзімізге бекітілген техникаларды, бронетехникаларды, жауынгерлік дайындықтарын білеміз.
Бронь техникаларыбыздын жалынгерлик дайындыктары өтө жакшы. Билмегенибиз үйрөндүк. Биз де бронду транспортерге отуруп, аскерлер менен бирге сууга түсөйк деп чечим кабылдадык. Сарбаздарыбыздын чеберлигин бирге бакылап көрөйк. Мына биз бронь транспортердин ичиндемиз. Бунун ичинде негизги 3 орун, биринчи жүргүзүүчү механик, экинчиси борт командири, үчүнчүсү пулеметчи, багыттаушы. Бундан бөлөк 7 десант сарбазына аталган кошумча орун бар. Мына биз суунун ичине де кирдик. Жалпы жаман эмес. Оқу-жаттығу жиынына орталық өңірлік қолбасшылығына қарасты 9 әскери бөлімнің 30-ға жуық қызметкері мен 11-лік әскери техника жұмылдырылды. БТР 80 көлігі жаяу әскер немесе десанттарды ұрыс даласына жеткізу мақсатында пайдаланылады. Броны транспортерлерді тізгіндеген жүргізушілер судағы қозғалысын түрлі тәсілдерін көрсетіп, әскери айла амалдарын үйренді. Экипаж мүшелерімен қатар құтқарушылар тобы да жаттығу барысында өз дайындықтарын пысықтады. На данном учебном месте отрабатываются вопросы подготовки. Аталмыш оқу-жаттығу алаңында әскерилер бронды транспортерлер мен су кедергілерін бағындыру біліктіліктерін арттырады. Экипаж мүшелерінің ұрыс саласындағы өзара түсінісуі мен бір-бірін алмастыра білу шеберліктері де шыңдалды. Бастысы әскери дайындық, сарбаздарды тасымалдау және далалы жерде техниканы жөндеу, тасымалдау жұмыстары пысықталады. Оқу-жаттығу жиыны апта соңына дейін жалғасады. Соңғы күні әскери экипаждар арасында жарыс ұйымдастырылады. Жеңімпаз команда республикалық додада орталық өңірлік қолбасшылығының намысын қорғайтын болады. Айта кету керек, орталықтың әскери қызметкерлері бірнеше жыл қатарынан еліміз бойынша үздік үштіктің қатарында. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық кәсіпкерлер жекешелендіру толқынына қатысуға асықпай отыр. Соңғы 2 жылда тек 3 мекеме ғана жеке меншіктің қолына өткен. Дей тұрғанмен жергілікті билік бағдарламаны мерзіміне сай орындаймыз деп сендіруде. Аталмыш мәселе аймақтық коммуникациялар орталығында өткен брифингте көтерілді. 2020 жылға дейін 50-ге жуық бюджеттік мекеме жеке меншікке берілмек. Кейінгі 2 жылда 3 орган ғана жекешелендірілген. Мемлекеттік сатылым заңына сәйкес, биылғы жылы 15, келесі жылы 18 мемлекеттік ұжым сатылымға шығарылады. Оның ішінде Жезқазған қалалық газет пен телеарна және аудандық газеттер бар. Мемлекеттік ақпарат құралдары жеке меншікке сатылғанмен бұрынғы бағытын сақтап қалатын болады. Соңғы жылдарда аймағымыздағы аукциондарға қарағанда кәсіпкерлер мемлекеттік сатылымға аса қызығушылық танытпайды. Сондықтан болар, мемлекеттік органдардың көпшілігі үкіметке масыл болып отыр. Оның ішінде Сарыарқа хоккей және Шахтер футбол клубтары да бар. Рейтингінің төмендігі әрі менеджерліктің дұрыс жолға қойылмағандығы себеп болып отыр. Сонымен қатар жергілікті клубтарда жергілікті ұлт өкілдерінің болмауы да журналистердің назарын аударды. Кәсіби спорт негізінен үкіметтің қолдауына зәру. Біз бүгінде Сарыарқа хоккей және Шахтер футбол клубтарын жаңа үлгіде жасақтап жатырмыз. Ал жастарды спорттық ойындарға тартуда да біраз жұмыстар атқарылды. Болашақта бұл еңбектеріміз жақсы нәтиже береді деп ойлаймын. Мемлекеттік сатылым мен тендер өткізілгенде сыбайлас жемқорлық жиі кездеседі. Бұл жолы ондай келеңсіздікке жол берілмейді. Ең төменгі баға ұсынған сатып алушыға да шектеу қойылмайды. Аукционға жергілікті кәсіпкерлер құлшыныс танытпаса, онда мемлекеттік мекемелер үшінші кезеңде шетелдік бизнесмендерге сатылады. Қазақстандық кәсіпкерлердің белсенділігі аз болғандықтан билік өкілдері көбіне шетелдік инвесторларға үміт артады. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда орталықтандырылған газ, су, жылуды пайдаланбайтындар электр энергиясын шамадан артық қолданады. Сондықтан бұл тұрғындар төлемақыны жұмсаған электр энергиясынан бір жарым есе көп төлейді. Түйінді түйткіл бірінші мәрте көтерілгенімен жергілікті билік пен тиісті органдар мәселені шешуге еріп, бір-біріне сілтеумен тұрғындарды әбден шаршатқан. Қала халқының жанына батқан жағдай жалпыұлттық қозғалысы Қазақстан 2050 ұйымының Қарағанды облыстық азаматтық кеңесі өткізген жиында талқыланды.
Қарағандыда салықсыз тоққа төлейтін орташа баға 14,17 теңге, ең төменгі баға 9 теңгеге жуық. Бұл баға электр энергиясының жұмсалған шығынын ақтамайды. Қаламызда көптеген тұрғындар көп қабатты үйлерде тұрады. Ол үйлердің коммуналдық орталықтарға қосылмағандар да бар. Осындай тұтынушылар кейде айына 40 мың теңгеге дейін электр энергиясына төлеуге мәжбүр болады. Алайда кейбір тұрғындарға тоқ плитасын басқа да электр құрылғыларын қоспаса да, олардың бәріне бірдей тариф бекітілген. Вот действительно, если есть в законе написано, что... Шынында тоқ плитасы барларға жеке баға қойылатын болса, неге бәріне бірдей тариф қоясыздар? Егер тариф төмендесе, барлығы электр құрылғыларын орнатып алады деген түсінік жоқ. Әр үйдің электр энергиясын қолданысына қарай жеке баға қою керек қой. Мамандардың айтуынша, электр энергиясына күндіз бен түнге белгіленген тариф те бар. Онда белгілі уақытта тоқ қосып, сол тарифпен төлеуге де болады. Тұрғындар бұған қарсылық білдіруде. Қыстың күні тоқ күні бойы қосылып тұрмаса, үй жылымайды. Ал жазғы мезгілде күндіз елдің көбі жұмыста, түнде электр энергиясы қосылмайды. Көбіне жұмыстан кейін кешкі мезгілде ғана тоқ көп жұмсалады. Сондықтан күндіз бен түнге арналған тариф ол тұрғындарға қиындық тудырады. По трем, да, лимитам, Т1, Т2. Үш желі бойынша да есептесек, соңғы желі Т3-пен есептеген күнін өзінде орташа электр энергиясын жаппайды. Сондықтан әкімдік антимонополиямен келісе отырып, осы тұрғындарға жеке бір тариф бекіту қажет. Жиын соңында азаматтық кеңеске жиналғандар бір шешімге келді. Онда коммуналдық орталыққа қосылмаған үйлерге күндіз бен түн тарифін алып тастап, белгілі бір жеке тариф енгізу қажет. Бұл саладағы өзекті мәселелер азаматтық кеңестің атынан қала мәслихатына ұсынылмақ. Қалған түйткілдер мәслихаттың келесі сессиясында қаралады. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман тұр жүзгенше.